әрбір мұғалім электронды журналға тек бағаны қоймай, әрбір баланың сабаққа қатысуын қадағалайды. Оқушы белгісіз себеппен сабақтан қалар болса, ал ата-ана одан хабарсыз болған жағдайда ұстаз жоқ деген батырманы басып, ата-анаға автоматты түрде SMS хабарлама жолдай алады. Сонымен қатар сабаққа кешігіп, үзіліс қоңырауынан кейін сыныпқа кірер болса, ата-анаға хабарлама арқылы ескертпе жолданады. Ата-ана осы аталған хабарламалар арқылы баланы жіті қадағалайды. Электронды журнал енгелі біздің баға қою тәсіліміз өте оңайға түсті. Біздің бағамызды ата-анамыз және ұстаздарымыз бақылап отыруға мүмкіншілік беріліп жатыр. Бұл баға арқылы біздің күнделікті орта бағамыз көрініп тұрады. Бұл бағаны көру арқылы біз өзіміз қосымшаға қатысу арқылы бағамызды жөндеп тұрсақ болады. Айта кетейік, әр пән мұғалімі сабақ барысында журналды тек өзіне ғана тиесілі құпия сөзбен ғана ашалады. Өзге мұғалімдер ол пәнді ашып, бағаны өзгерте де жоя да алмайды. Өте тиімді. Тиімділігі соншалықты баланың кешіккендігі, баланың қанша қай кезде келіп кетіп жатқандығы, сабаққа қатысып жатқандығы туралы. Одан кейін және тағы да бір несі, 90-ның соңында баланың міндетті түрде бағалынысын көріп отырамыз 90-ның соңында. Міне сол жағынан өте тиімді электронды журнал бізге. Электронды журнал әр сынып үшін сабақ кестесін жариялайды, баға қойып, үлгерім анализін жасайды. Сабақты қалдырған күндерді және естулерді тіркеп, ата-анамен SMS байланыс орнатады. Айта кетейік, оқуға белгілі себептермен келе алмаған оқушы үйге берілген тапсырманы жүйеге мұғалімнің енгізу бойынша қарап, еш кедергісіз орындай алу мүмкіндігіне ие. Пән мұғалімі сол өзінің енетін класының журналын, парақшасын өзінің паролі арқылы ғана ашады. Басқа адамдардың, басқа кісілердің осы параққа ешқандай енуге мүмкіндігі жоқ. Бұл электрондық журналдың әрине ендіру кезінде барлық мұғалімдердің, әсіресе жасы келген мұғалімдердің компьютерге ендіру кезіндегі сәл қиындықтарға душар болғаны рас, бірақ игеріп алды, үйретілді. Қазір бұл былайша айтқан уақытта соншалықты бір ажырамас бөлігі ретінде сабақ процесінің болып кеткені соншалықты ешқандай бар жоқ. Электрондық журналда жаңағы ашу, жабу ол жағынан ешқандай қиындық туып жатқан жоқ. Бұл бағдарлама ата-ана, мұғалім мен оқушы арасында қатынасты нығайтып, оқу процесін алға қарай жылжытудағы таптырмас жүйе болады деп күтілсе, бастаманың нәтижелі жұмыс жасауы уақыт еншісінде қала бермек. Аяжан Әбдуәли, Ерлан Бексаидов, Нар-Ньюс.